Конкурс, сайыс, сол үшін кастинг. Тағы да ма? Саған не жетпейді осы? Сахна үшін, сахнадағы өнер адамдары үшін барғың келеді ме, түсінбедім. Не жетпейді саған? Көптің көзіне түскің келе ме? Ағатай, бұл сөзіңіз тым артық екен енді. Ол не дегеніңіз? Көптің көзіне түсу дегеніңіз тым артық екен енді. Мен жай ғана ешқандай нәрседен мақұрым қалмай, өзімді жақсы жағымнан көрсеткім келеді емес пе? Білмеген нәрсемді үйреніп, үйренуден жалықпайтын қыз екенімді өзің де білмейсің бе? Сахна ма? Дәл сол сахнадағы адамдарың екі түрлі бейнемен өмір сүретінін білесің бе сен, қарағым? Мен сенің кіп-кішкентай қарындасымды, қарапайым ғана көңілі бар қарындасымды ондай ортаға қимайды екем, жаным ау. Қарапайым дейсің бе?